Париж Олимпиадасы басталмай жатып, рекорд тіркелді. Дүбірлі дода аясында 9 миллионға жуық билет сатылған. Бұл бұрын-соңды болмаған көрсеткіш. Сәйкесінше, қауіпсіздік шаралары күшейтілген, оған 30 мыңға жуық адам тартылыпты. Спорт жаңалықтарының шолушысы Мерей Қанапия осы және де өзге де ақпаратпен бөлісуге әзір тұр. Мерей, қайырлы таң. Бұған дейін рекордтық көрсеткіш қай олимпиадада тіркелген? Қайырлы таң, Қайрат. Жалпы осыған дейінгі олимпиада ойындары тарихында рекордтық көрсеткіш 1996 жылы Атланта олимпиадасында тіркелген. Ол кезде 8 миллион 300 мыңнан астам билет сатылған. Алда спорт жаңалықтары. Қазақстандық дзюдошылар Францияда олимпиада алдындағы соңғы оқу-жаттығу жиынына қатысып жатыр. Қазір олар Мез қаласында арнайы бағдарлама бойынша дайындықтарын пысықтауда. Отандастарымыздың арасынан боз кілемге алғаш болып жеңіл салмақта Елдос Сметов пен Әбиба Абужақынова бастап шығады. Қазақ жанкүйерлері дзюдодан жарыстың бірінші күнінде жүлде күтетіні сөзсіз, себебі соңғы екі олимпиаданың алғашқы күндері ел қоржынына дәл осы спорт түрінен медаль түскен еді. Қазақ боксшылары Парижге жетті. Қазір олимпиада қалашығына жайғасып, сол жақтың ауа райына бейімделіп жатыр. Осымен былғары қолғап шеберлері олимпиада ойындарына үшінші мәрте толық құрамда келіп отыр. Есесіне Мырзағали Айтжанов таптайтын жігіттер төрт жылдықтың басты додасынан ешқашан алтынсыз қайтқан емес. Әр олимпиадада 2-3 боксшыдан финалға шығып отырған. Біз енді арнайы 5-6 күн бұрын ерте келіп жатырмыз. Ауа райға, сағатқа үйренуге. Ал енді жұмыстарымыз бар осы 5-6 күнде. Одан кейін, жеребеден кейін жарыс басталады. Жігіттеріміз оға дейін уақытқа үйреніп, кем кетікпен жұмыс істеп, олимпиаданы бірінші рингке шығатындар сәтті бастайды деген сенімдеміз. Айта кетейік, боксшылардың еншісінде 10 лицензия бар. Оның 7-і ерлерге, қалған 3-і әйелдерге тиесілі. Олардың арасынан жарысты бірінші болып 27-ші шілде күні Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы бастайды. Әзірге қарсыласының кім екені белгісіз, барлығы жеребе тарту рәсімінен кейін анықталады. Үлкен жауапкершілік мен үшін, және мақтаныш деп айтсам болады. Еліміздің туын Париж олимпиадасының төрінде көтеріп шығу. Футболдан қазақстандық төрешілер конференция лигасы аясындағы матчтарда қазылық етеді. Олар өз қызметін аталмыш турнирдің екінші іріктеу кезеңінен жалғастырады. Саят Қарабаев бастаған төрешілер бригадасы Динамо Батуми мен Детиш арасындағы ойындарды басқарады. Ал Данияр Сахи бастаған төрешілер Хапоэл мен Черноморье арасындағы ойында қазылық етеді.